әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Сырымбет Бибосынов, актер. Мен енді әкем 1962 жылы 5-ші желтоқсан күні дүниеге келген екен. Оныс қазіргі Түркістан облысы болды. Түркістан облысы Қожатоғай Арыс ауданына қарасты Қожатоғай Дарбаза деген ауылдар болған. Сол жерде дүниеге келген. Есімі Бибосынов Бейсенбек Бектұрсынұлы. Сен дүниеден өттің негізі. Осыдан 2012 жылы 3-ші қарашада дүниеден өткен. Мен 6 жыл толыпты бүгінде. Анамыз енді өзім туып өскен жер Түркістан облысы Шардара қаласында дүниеге келген. Әкемнен 1 жас үлкен анам. 61 жылғы осы 42 айының 25-сінде дүниеге келген анамыз Байтүгелова Бибі Мәриям Баратқызы аты жөні. Естейтінбіз. Әкеміз енді кішкене еңбекқор болған, жаңағы әскерге барып, балалық шағында жас күнінде ауылда өскен, кішкентайынан сол өнерге бейімделіп өскен дейді жаңа. Өнерге бейімделіп өстім, ауылда ән айтады, оған ағасы әнші болған. Соған бейімделіп, соған қарап өсіп, ән айтып өскен. Одан жаңағы кейін жас күнінде жаңа киномеханик болып істеген. Әкем мінез енді жаңағы бірден ашуланады, бірден жұмсарып қайттан, кешірім сұрап артынан. Сондай еді. Бірден ашуланады, бірденен дұрыс болмай қалса жаңа, мынан дұрыс емесің бе, бірден айқайлайды артынан. Неғып айқайладым мен? Айқайлайтын нәрсе емес еді ғой негізі деп. Кейіннен барып айтып жатады да. Бірақ енді бәрі өнер адамы ғой, бәрі жүрегі жұмсақ болады. Халықтың алдында жүргеннен кейін. Сондай адам болатын енді. Кеше жаңа сіздер хабарласып, осындай менің әкем, менің анам деген бағдарламаға қатысасыздар. Келіңіз, әкеңіз бен анаңыздың суретін алып келіңіздер деп айтқан кезде мен WhatsApp-пен ауылдан жіберттім әкем мен анам. Енді өзімде де бар ғой былай кішкене дұрыстау сурет. Сөйтсем қарап отырсам әкеме қатты ұқсайды екен мен. Сол кезде мен енді қарап отырмын да осыншы. Енді қарап отырсам кәдімгідей ұқсайды екен мә. Ұқсайды екен ғой мен шынымен дедім да. Соны көзге жас келді ана әкемнің суретіне қарап отырып. Расымен де сағыныппын деймін да. Жаңағы 6 жыл уақыт өтті. Сағыныппын деп көзге жас келіп. Осы бағдарлама арқылы мен кәдімгідей көзіме жас алып, бір жүрегімді жұбатып жаңағыдай күшті болып қалдым енді. Көзге жас ұялатып, кәдімгідей баяғы кездеріміз еске түсіп, балалық кездеріміз еске түсіп, әкемізге еркелейтін кездер еске түсіп кетті. Ал енді анамыздың мінезіне келетін болсақ, анамыздың мінезі көп ұрыспайды ол кісі. Өте байсалды. Мұғалім ғой енді. Қанша жылдан бері мұғалім болып істеп келе жатыр. Нерв жүйкелері қанша балалардан тозса да шаршаса да бірақ білдіртпейді, өзімізге үйге білдіртпейді. Жаңағы мынандай не бар ғой, осы біреулер жұмыстан қатты шаршап біреумен ұрысып келсе сол энергиясын алып келіп жаңағы үйге шаршатындар бар ғой, жаңағы ұрысып айқайлап. Ондай да емес еді біздің анамыз. Енді анамыз бар ғой енді, аллаға шүкір, қазір ауылда тұрады. Жиі жиі хабарласып тұрамыз күніне. Мен жиі жиі барып тұрамын, ол кісі жиі жиі келіп тұрады. Пенсияға шықпағанша енді ойбай келмеймін әзірге. Ағайын туыстың бәрі ауылда, достарымның бәрі ауылда. Қазір не істеймін қалада? Әбден пенсияға шығып болайын, содан кейін келермін дейді. Міне сондай байсалды болатын. Үйге келген кезде тамағын істеп әкемізді, біздің анамыз жаңағы атамыздың қолында тұрды ғой енді. Әкемнің әкесінің қолында былайша айтқанда, сол кісінің осы бертін келе дүниеден өткенше бар жағдайын жасап кетті да. Сондай байсалдылығымен. Сол кісі жаңағы өте аурушан кісі болатын біздің атамыз. Жаңағы құлап қалатын ауру бар еді. Соның құлап қалғанына қарап, мысалға бір
тамақ ішіп отырып құлап қалады. Соның бәріне бей-жай қарамай, жаңа көмектесіп, барлық жағдайын жасап атамыздың жылы төсегін күніге салып беріп, сондай бір байсалдылықпен жүретін. Сонда мінез керемет болды. Ондай бір жаманшылық көрген жоқпыз ешқандай. Аллаға шүкір, анамыз керемет, барлық ақылын айтып отырады. Сондай бір ашық мінезді, келген қонақты күліп қарсы алып, қанша күн қонса да жаңадай бір жақтырмай, мынау қашан кетеді деген сияқты біреулер көріп жатасың ғой, ондайдан Құдай сақтасын. Сондай бір керемет күтіп алып, керемет шығарып салып, барлық тәттінің бәрін алдына қойып келген қонақтарын. Сондай болатын анамыз. Аллаға шүкір, әлі күнге дейін сондай. Қонақ десе, ойбай күтейік, шақырайық деп тұрады. Анамыз айтпақшы, мың қарғам деп атайды, жалғыз балам мен үйде. Кезінде анамыз, ең бірінші мен туылғаннан кейін, менен кейін 8 бала көтерген. 8-і де ұл бала болған. Оның 4-і іштен қайтыс болатын болса, жаңа шетінеп кетті дейді ғой енді. 4-і туылғаннан кейін, 2 айдан кейін шетінеп кеткен екен де. Ең біріншісі мен. Содан жалғыз енді ары қарай денсаулығы жетпеген. Сол жалғыз баламын енді. Мен енді атамнан жақсы сөз естейтінмін. Әкемнің әкесінен сол кісі айтып отырады маған. Өрге айтпа. Шошаңдап секіре бер. Мана да огородтың бәрін егейік. Ананы шаруаны істейік, ана қораны тазала. Ана сарайды орнына жайғастырып, атамыз өзі тазалыққа жақсы кісі. Кейде жаңа анамыз ауырып, бір апта ауруханада жатып қалады. Сонда папам жұмыста болады да, мен сабақта боламын ауылда. Әбетте кезем атам үйді сыпырып, пол жуып жатады ғой, әйтпесе 90-ға келген кісі ғой. Сыпырып, пол, ата не істеп отырсың, өзім істеймін ғой енді десем. Өп, тазылап қойын енді отырып жатқан жеріміз ғой. Келін аурухана деймін, шыққанша сол шашылып отырамыз ба деп. Сондай жазда үйлендім, шілде айында. Былай көздерінен көресің ғой енді. Сонда жаңағы бір апта бұрын, қайтыс болардан бір апта бұрын жолдас баламның тойына барып, сол күні бір ерекше күн болды. Сол күні үшеуміз әңгімелесіп отырдық. Соның жақсы әңгіме болды жаңа. Мен үйленгенім туралы, тойымыз туралы еске алдық, баяғы балалық шағымыз туралы еске алдық, болашақ туралы да бір еске алып, осындай болса бұйырса деген сияқты. Сол кезде мен тойға шығып бара жаттым да, папа мама мен тойға кетемін қазір. Тойдан кейін сразу жолға шығып кетемін. Менде уақыт жоқ, ертең жаңағы концерттеріміз бар Алматыда. Соны жолықпай қалсақ, сендер ұйықтап қалып жатсаңдар, мен кете беремін дедім. Жақсы деді. Сонда жаңағы бір өмірімде бір сол ең барып құшақтап әкем жаңағыдай не қылдым сол кезде жаңағы барып ойбай деп құшақтап бетінен сүйіп, папа сені жақсы көремін ғой десем, маған жаңағы ойбай мәрия деп жаңағы мәрия мынау мені құшақтап сүйіп жатыр ей деп жаңағы өсіп қалыпты деп сол кезде бір айтты да, деп күліп бір арқа жарқа болып неғып қалдық сол кезде. Содан енді кеттім ғой. Содан бір аптадан кейін қайтыс болды. Сонда өзім ойладым, шіркін, бұл да бір есте қалатын күн екен ғой деп ше. Ол ең есте қалған күнім осы болды да менің негізі. Жаңағы бір құшақтап сүйіп, әкемнің маған да бір жылы сөз айтқаны, досқа адал болатын. Сосын адал болған соншалықты жаңағы достарымен жиі кездесетін. Қазір енді қалада абыр-сабыр адамдардың бәрі жаңағыдай, біреуі несиемен бас ауыртып жатады, ойбай деп, біреуі ақша керек, үй керек, анау керек, мынау керек деп бәрі бас ауыртып, қазір ешкім біреуге хабарласып, бір туысқан іздеп кәдімгідей сөйтіп жатқан өте аз нәрсе де. Ал әкемнің өнеге тұтатын жері ол, әкем досқа адал болатын, сосын жаңағы ағайынға адал болатын, әрқайсысының тойынан қалмайтын, тойынан қалмайтын. Шақырған жерге жаңағы шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма дейді ғой. Солсын үлгі тұтатын едім де мен. Шақырған жердің өткіл жерінен қалмайтын. Шақырдым ба, болды, бару керек. Мария, мен бару керекпін. Барасың ба дейді, жоқ, мен шаршап тұрмын. Жақсы, онда қала бер, мен бару керекпін. Өйткені ұят. Ертең араласатын адам, көз көретін адам ұят. Сосын күніге үйде тұрмайтын ғой ол кісілер. Ана досым үйіне барып қайтамын, мына досым жаңағы сондай бір көпшілетті. Үйге шақырса да
мынаны шақыру керек десе, анаған қосып, тағы біреулер шақырып қойсаң, маған бірен дейді ғой. Ой, мен шақырып жүрсің, қаз сыймай қалса қай қыз едірамыз. Ой, сият бұл. Жерге жай тастырған, спокойно сият жаңа. Ана ненің аяғын алып тастады, орындыққа отыратын столдың аяғын алып тастап, жерге жайсаң, күшті сият. Бұл деп сонысы. Шақырған жақсы болатын, сондай жағын үлгі тұтуға болады да, өте сосын жаңа тағы да үлгі алатын жері. Бастық қой енді мысалы, күніге таңертең 8-ге 10 минут, 5 минут қалған кезде машинасы кеп тұр керек, жаңағы служебный машинасы, жұмыстың машинасы, шоферы. Мен кейде жаяу кетіп бара жатады да, мен сабаққа кетіп бара жатсам. Соны айтамын, папа, шоферің қайда деймін де, неге машинамен келмейді ол десем, ой балам, ұйықтап қапты, дейді де. Звондап айтты, ұйықтап қалып едім дейді, жарайды өзім кете беремін деп айттым. Болмаса срочно бір жұмыстарым шығып қойып еді, соны бүгін өзіңіз бара беріңізші, жарайды дедім. Мен жаңағы сол кезде жыным келеді ғой, неге папа, сен деген бастық емессің бе? Ей, кел деп шақыра алмайсың ба? Жоқ ей балам, қой, не қыласың? Бастық болсақ та ертең күндердің күні бір күні түсеміз ғой, мына қашанғы отырамыз дейсің. Сол кезде сені қол астындағы адамдар да жек көрмейді дейді жаңағы. Кетіп қалсаң да сені іздеп, осы адам мынандай еді, ешқандай бір жаманшылығын көрмедік десе, олар әрине керемет дейді. Міне сол жағын үлгі алатын мен әкемнің. Анаңды Меккеге үш рет арқалап барсаң да қарызын өтей алмайсың дейді ғой. Өмір бақи қарыз болып қаласың. Бірақ тырысып бағам, парыз жайлы келетін болсақ, өте қиын нәрсе де негізі. Еске алсаң жылай бергің келеді демекші, сонымен барынша тырысып бағам шыны керек. Әрбір уағыздарды естисің, ұстаздардың айтқанын, үлкен кісілердің айтқанын естисің. Күніге ең болмағанда күнара хабарласып тұруға тырысамын. Жағдайын сұрап, жағдайың жақсы ма, қиналып қалған жоқсың ба, ақшадан қиналып жатқан жоқсың ба, денсаулығың қалай, санаторияға барып келесің ба, демалып келесің ба деген сияқты. Сосын жаңағы бір жылы сөздер айтып анама. Ол кісі Алматыға келсе, мен ауылға барсам, жаңағыдай құшақтап, бетінен сүйіп, ана жақсы көремін ғой сені. Парызды өтей алдық деп айта алмаймын, бірақ барынша тырысып бағып жатырмыз. Жаңағы мысалға 9 ай сені көтерді де. 9 ай ол етпеттеп жатқан жоқ. Оған жанымен жатудың өзі қиын болды. Сол 9 ай сені көтеріп жүрген кезде мен не істей алдым деп ойлайсың да? Не істей алдым мысалға? 9 айдан кейін дүниеге әкелу бар, оның әрбір толғағы бар. Оның босанғаннан кейін сен жылайсың, ауырасың, соның бәріне төзгені бар оның аналардың да, мысалға былай қарап тұрсың. Енді әкелерге қатты білінбейтін жер, кейде жаңа қатты бала жылап кетсе басқа бөлмеге барып жата саласың. Мысалға да әкелерге оңай ғой, или бір уақыт тауып қашып кете саласың, ойбай жұмысқа кетіп бара жатырмын мен, анда кеттім мында кеттім деп. Бірақ соның бәрі мен қасы жаныңда жүреді, әрбір қиыншылығыңды, жылағаныңды, ауырғаныңды көріп, өз ауырып тұрса да сені айтур барынша қорғаштап, көтеріп, қолынан тастамайтын сол аналар ғой былай қарап тұрсаң. Сол сонша нәрсе істегенде маған, сондай жағдай істегенде, сонша өмірін мен үшін өткізгенде мен не істей алдым деп кейде ойланасың да. Бірақ былай қарап тұрсаң түксітемедік қой енді шыны керек. Енді намазға келгеннен кейін барып ойланып, енді онда да басында үйренім ай намаз бастаған кезде бірден барып, ойбай анашым деп кетем ай, аллаға шүкір, бірақ енді қазір жаман емес анамызға деген. Жалпы ата анамызды бізді қандай мейіріммен өсірген болса, алла тағала ол кісілерді сондай бір мейіріміне бөлесін, алла бұйыртса.